Құрметті көрермен, өмірде қайта оралмайтын үш нәрсе бар. Олар не екенін білесіздер ме? Дұрыс. Мүмкіндік, сөз, уақыт. Дәл осы қайта оралмайтын үш нәрсені Алматы қаласының тұрғындары мен қала қонақтары табала ма екен? Егер де дөп басып тауып жатса, онда таңғы хабар бағдарламасының атынан арнайы дәл осындай сыйлықтарымыз бар. Ендеше бірге тамашалайық. Ассалаумалейкум жігіттер. Хабар телеарнасы арнайы сауалнама жүргізіп жүреді ғой. Жалпы өмірде қайта оралмайтын үш нәрсе. Ол не? Уақыт біріншісі. Екіншісі. Таңы бар. Өмірде балалық шағың оралмайды. Мен көмектесе кетейін онда. Құрметті көрермендер, міне өмірде қайта оралмайтын үш нәрсе. Ол уақыт, сөз, мүмкіндік. Есім кім? Дияс. Міне таңғы хабар бағдарламасының атынан арнайы дәл осындай керемет сыйлық уақыт деп тапқаның үшін құтты болсын. Рахмет. Өмірде қайта оралмайтын үш нәрсе бар. Ол не? Жастық шақ. Содан кейін? Айтып отырған сөзімізді қайта оралмайды. Содан кейін? Үшіншісі денсаулық. Негізі өмірде қайта оралмайтын үш нәрсе ол уақыт, сөз, мүмкіндік. Дегенмен сөз деген дұрыс тапқаннан кейін арнайы таңғы хабар бағдарламасынан дәл осындай сыйлық сізге ұсынамыз. Рахмет. Хабар арнасы сауалнама жүргізіп жүреді, бір сауал қойсам. Ары-ары жалғастырамыз, үміт үзбейміз. Саламатсыздар ма? Хабар телеарнасы арнайы халықтың арасында сауалнама жүргізіп жатыр еді ғой. Бір сұрақ қоямын сізге. Егер дұрыс жауап тапсаңыз, арнайы таңғы хабар бағдарламасынан дәл осындай сыйлығыңыз бар. Келесіз ғой. Өмірде қайта оралмайтын үш нәрсе бар. Ол не? Уақыт. Сосын? Денсаулық. Сосын? Басқа не білмеймін тағы бір шақ. Бірінші қандай дедіңіз? Уақыт. Уақыт дедіңіз. Дұрыс. Өмірде қайта оралмайтын үш нәрсе бар. Ол уақыт, сөз және мүмкіндік. Сіз уақыт деп дұрыс тапқаның үшін арнайы таңғы хабар бағдарламасының атынан дәл осындай сыйлығымыз бар. Рахмет, көңіл күйіңіз көтеріңкі болсын. Рахмет. Жақсы, сау болыңыз. Сәлем қыздар, қалдарың қалай? Арнайы хабар телеарнасы қазір халықтың арасында сауалнама жүргізіп жатыр. Мен сіздерге бір сұрақ қоям. Егер дұрыс жауап берсеңіздер, дәл осындай таңғы хабар бағдарламасының атынан сыйлығымыз бар. Өмірде қайта оралмайтын үш нәрсе бар. Ол не? Уақыт, айтылған сөз. Сосын не сөз? Үшіншісін кім бірінші дұрыс тауады, соған осы сыйлық. Уақыт, сөз, содан кейін? Қайталанбайтын да? Иә, өмірде қайталанбайтын. Уақыт, сөз. Кейде бір жігіттер болады ғой сізге келіп тұрып. Маған тағы да бірдеңе берші деп сұрайды ғой. Мүмкіндік. Өмірде қайта келмейтін үш нәрсе ол уақыт, сөз, мүмкіндік. Үшіншісі мен өзім көмектескеннен кейін сіздерге дәл осындай бір ғана сыйлығымыз бар. Таңғы хабар бағдарламасының атынан. Рахмет. Құтты болсын. Рахмет. Өмірде қайта оралмайтын үш нәрсе бар нақты қағида бойынша. Уақыт, жастық шақ. Айтылған сөз. Қандай дедіңіз? Өмірде қайта оралмайтын үш нәрсе қандай дедіңіз? Уақыт, мүмкіндік, сөз. Неге құрмет көрмей біз өз жеңімпазымызды таптық. Арнайы таңғы хабар бағдарламасынан құтты болсын сыйлығымыз. Қымбатты достар, қымбатты көрермендер, бүгінгі халық арасындағы сауалнамамызды осымен біз аяқтадық. Барынша дұрыс жауап берген жандарға біз өз сыйлығымызды таратып та үлгердік. Дегенмен таңғы хабар бағдарламасының атынан таратылатын сыйлықтар әлі де өте көп. Оны жіберіп алмау үшін әр дүйсенбі жұма күні таңғы 07:00-ден 10:00-ге дейін Хабар телеарнасына тікелей эфирде таңғы хабар ақпараттық бағдарламасын жіберіп алмаңыздар. Осымен біз аяқтаймыз.